Қазақстанның халық әртісі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Болат Аюхановтың жетекшілігіндегі мемлекеттік академиялық би театры гастрольдік сапармен Астанаға келді. Бұл шара мәдениет және ақпарат министрлігінің отаным бақыт мекенім жобасының аясында ұйымдастырылып отыр. Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетінің шабыт залында шымылдығын түрген балет кеші ертеңде жалғасады. 45 жылдық тарихы бар би театры Астана жұртшылығының назарына Кармен, Орақ пен Балға, Аққулар көлі, Мастер және Маргарита, Евгений Онегин атты туындыларды ұсынды. Сегодня данный пресс мы привезли в столицу. Біз Астанаға өте қызықты бағдарламамен келіп отырмыз. Екі күн бойы өнер көрсетеміз. Ал бұдан кейін Степногор, Көкшетау қалаларында боламыз.